Оқушылар, біздің бүгінгі тақырыбымыз ерлік, елге, өнеге. Тақырыптың өзі айтып тұр, бүгінгі сабағымыз ерлік туралы болмақ. Тақырыптың атауына назар аударатын болсақ, онда бізге қазақтың мақал-мәтелі берілген. Ерлік, елге, өнеге. Өнеге сөзінің мағынасына тоқталып өтейік. Үлгі, өнеге деп жатамыз, өнегелі отбасы деп жатамыз. Яғни үлгі, өнеге сөздері бір-біріне синоним ретінде қолданылады екен. Осы тақырыбымызды аша түсетін болсақ, ерлік көрсеткен жанның іс-әрекеті бүкіл елге үлгі болады екен. Яғни бір батырдың, бір адамның ерлік жасауы бүкіл халықты тәрбиелейді, бүкіл халыққа ерекше әсер етеді екен. Жақсы, ары қарай сабағымызды жалғастырайық. Бірінші тапсырма: ерлік дегеніміз не? Сіздер қалай ойлайсыздар? Адамдар қай уақытта ерлік көрсетеді сіздердің ойыңызша? Мүмкін сіздерде былай жауап берулеріңіз мүмкін: халықтың басына қиын жағдай туғанда ерлік көрсетеді, қиындықтан алып шығу үшін ерлік көрсетеді деген секілді жауап берсеңіз, сіздің жауабыңыз өте дұрыс. Ерлік тек соғыс уақытында ғана бола ма? Сіз қалай ойлайсыз? Тек соғысқа ғана қатысқан жауынгерлер ғана ерлік көрсеткен болып табыла ма? Әлде басқаша жауап бар ма сізде? Ал өшпес ерлік көрсеткен қандай адамдарды білесіз? Ал бүгінгі таңда кімдерді ерлік көрсетті деп санайсыз? Өз ойларыңызбен бөлісе отырыңыздар. Келесі тапсырма, екінші тапсырма: мәтінді тыңдап сұрақтарға жауап беріңіздер дейді. Бізге Бауыржан Момышұлының «Қанмен жазылған кітап» атты шығармасынан үзінді берген екен. Сонымен сіздерді таныстырып өтейін. «Қанмен жазылған кітап» ерлік дегеніміз дұрыс жүргізілген әскери тәжірибенің жемісі дейді. Бауыржан Момышұлы айтады: ерлік дегеніміз не? Бұл адамға туа біткен қасиет емес, дұрыс жүргізілген әскери тәрбиенің жемісі. Ержүректік пен батырлықты найзаласқан қолма-қол ұрыстан көргісі келетін адам қателеседі. Ерлік табиғат сыйы емес. Ең алдымен өзінің ар-намысыңды және азаматтық қасиетті абыройын ұятқа қалу, опасыздық пен масқара болу сезімінен қорғай отырып, адамның ең ұлы сезімін, азаматтық парызын орындау үшін осындай адамгершілік, теңдікте өзіңмен сайысқа түсе отырып, тұтас коллектив өмірінің игілігін ғана емес, сонымен қауіп-қатерін де бөлісіп, жауды барынша жою, жанға жанмен, қанға қанмен аяусыз кек алу жолымен жеке басыңды және отандастарыңды қауіпсіз етуге ұмтылу, саналы түрде қауіп-қатерге бас тігуге мәжбүр ету дейді. Ал батылдықты былай түсіндіреді: батылдық қимыл-әрекет есебін тәуекел етумен үйлестіре алушылық. Тәуекелді есеп ақтайды. Есепсіз тәуекел тұл. Көзсіз батырлық, ептілікті батылдықпен ұштастыра білушілік. Ойланбай жасалған көзсіз батырлық, есерсоқтық. Ептілік адамның ақыл-ойын ұшқыр ойлай білуге, дене қимыл икемділікке, бұлшық еттерінің шиыршық ата қозғалыс жасауға қатаң жүйелі түрде тәрбиелеудің, жаттықтырудың нәтижесі дейді. Енді осы мәтін бойынша, тыңдалым мәтіні бойынша сіздер қандай ақпарат алдыңыздар және Бауыржан Момышұлы туралы не білесіздер? Өз ойларыңызды жинақтай отырыңыздар. Және үшінші тапсырма: жазбаша мәтінге қандай ат қоясыздар, дәптерлеріңізге жазыңыздар және мәтінде не туралы айтылғандығын қысқаша көрсете қойыңыздар. Одан кейін жазылым тапсырмасы. Бізде төртінші тапсырма: жанын шүберекке түйу, мойнымен көтеру, табанында шыңдалған сөздердің мағынасын түсіндірме сөздіктен қараңдар, оларды қатыстырып сөйлем құрап жазыңдар дейді. Сіздерге мағынасына көмектесейін. Жанын шүберекке түйу дегеніміз, мысалы, соғысқа жанын шүберекке түйіп аттаныпты десе, яғни басына өлім қаупі төніп тұр. Мысалға, қасық қаны қалғанша шайқасты дейді ғой, сол секілді соңғы ақтық демі қалып тұрғанын сезіп тұрса да, сол жанын шүберекке түйіп майданға аттанады. Яғни өзіне бір өлім қаупі төніп тұрғанын білсе де, жанын шүберекке түйеді дейді. Мойнымен көтеру. Бұл сөз сіздерге өте жақсы таныс. Істеген нәрсеңді мойныңмен көтер дейді. Яғни жауапкершілікті сезіну, сол нәрсені өз мойнына алу деген сөз. Табанда шыңдалған дейді. Бұл сөздің мағынасын біз бүгінгі таңда қолданып жүрік. Шыңдалған деген
дамыған, жетілген деген мағынада қолданамыз. Иә, негізі әуел баста шыңдалған дейді, шыңдалған болады дейді. Мына ұсталар жаңағыдай қару-жарақтарды соғады ғой темірден. Мысалға қылышты, найзаны, темірді балқытып, көрге балқытып, оны суға салып, одан тездің үстіне қойып, балғамен ұрып, сондай бір қалыпқа түсіреді. Иә, сол кезде сөйтіп ұрып әбден ол жіңішкеріп дайын қылыш болған кезде оны шыңдалған болат деп айтады. Сол жаңа болаттың, темірдің шыңдалғаны секілді батырлардың да шыңдалуын, қиындықта жеңіп шығуын сол табанда шыңдалған деп атайды. Осы үш сөз тіркесін, тұрақты сөз тіркестерін, яғни фразеологизмдерді қатыстырып сөйлем құрап жазыңыздар. Және сіздерге қосымша сілтеме ретінде 5-ші тапсырманы ұсынам. Бұл жерде де Бауыржан Момышұлы туралы, Бауыржан Момышұлының өзінің жазған шығармасынан үзінді. Және тағы да қосымша сілтеме, сіздерге Бауыржан Момышұлының кім екендігі туралы қосымша мәліметтер ізденіңіздер. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.